Каждый раз Алматыда бір жалпы мен влог түсіріп бастадым. Өйткені мен үшін өте маңызды күн, сол себеппен сіздермен бөліскім келеді. Если честно, қатты қобалжып жүрдім, және де бүгін осындай өте әдемі көйлек киіп алдым. Если честно, мәзіп тұрсам. Осындай әдемі көйлек киіп алдым. Кішкентай сумочка алып, ыңғайсыздау ма деп ойлап қоямын, бүйтіп жүремін ба деп көреміз. Короче, мен торговый центрға келдім. Инстаграмға, тиктокқа видео түсіріп болдым. Одан кейін жаңағы маған сұрақтарға дайындалып келсін деген, примерно осындай сұрақтар болады деп, осы жазғы трендтерді бәрін зерттеп келіңіз деп айтасыз деп. Сол сұрақтардың бәріне дайындалып жатырмын, басым ауырып кетті. Негізі бәрі оңай да, просто менде қобалжу менде қаттырақ болып тұр. Ертең не істесем, қалай болады, қалай бойында жатыр деген секілді. Сол торговый центр шумный болып видео түсіріп отырмын, әйтеуір бірақ өзімнің істемеген нәрсені бәрін істеп тастасам болды. Ары қарай дальше осылай осындай бетпен қыдыратын боламыз. Воскресенье күні мен демаламыз, сондықтан да бүгін демалыс болса да, все-таки стилді изучать етіп, сол нәрсеге арнап жатырмын. Енді бұйыртса ертең уже болады. Сол күн, тот самый күн, білем қобалжып тұрмын өте қатты. Даже не екенімді білмеймін ғой, как стилист ретінде мен әдемі киіну керекпін, сол образымды құру керекпін. Бұйыртса ертең енді қазір бұл дойды сақтай алыңыздар, одан кейін после ертең түсіндіретін боламын, қандай реакция, қандай ощущение болды. Өзіме де өте қатты қызық. Бұл жаңа опыт болмақ мен үшін, жаңа тәжірибе, жаңа бір мүмкіндік болмақшы. Енді Алла қаласа ең әдемі түрде болады деп ойлаймын. Сенемін. Так что кеттік. Қараңдар, Алматының көшелерін қазір Қазақстан жаққа алмақшымын. Демалыс күнінде мен есігімді всегда білмеймін. Қайда барамын, қайда жүремін деп. Бірақ мұнда қарындаш қандай әдемі көшеде келе жатырмын. Осы қандай еді? Бір университет осы жерде. Тот самый Абай көшесінде. Осы жерде маған действительно комфортно. Кішкене болсын, менің қайта кезегім кішкене болсын. Бірақ менің кеше ертең күнді ойлап, думаю жатқан жоғасы болады. Бірақ болса, қазір көремін. Сосын бар ғой, Алматыда концерт бола беремін, 1 теңге. Даже ойлайтын концерт болады, 1 теңге секілді. Қазір жанына барып көретін боламыз. Жалпы жақыннан келіп қарасам, осында машиналар, көшелер қойылған. Бір өзімді турист сияқты іздеп Алматыда жүрген кезде өмірі 1 теңге болады. Осындай 1 теңге болады. I don't know что. Каждый раз Алматыда 1 теңге оказывается национальный концерт болып жатыр екен. Мұнда ұлттық киімдермен адамдар келіп жүр бәсе. И мына закатты қараңдаршы. Просто вау. Это так прикольно. Даже камера Майдана стала смеял, осы көшелерді қатырас көрем. Әсіресе лавочкада, да тамаша отырады ғой. Осы жолмен всегда жалпы жүретін. Күштімді әртүрлі міндеттегі түрлі тілдермен сөйлеп былай қарап сақтым. Мен олар түсінбеймін, олар мені түсінбеймін. Өте қызық.
Слайм. Жалпы метро жақтағы басында жақта көрсетемін. Сосын осылай метроға апарады жол. Былай мына жақаға суға бұрылып, потом уже метро келетін жер болады. Мысалға анда метроның келуіне 7 минут сутыр, яғни метро қазір 7 минуттан кейін бірақ келеді. Осы жерде қазір сарапқа жатырмын. Қазір тамақтанып жатырмын. Тез тамақтанып, ары қарай тез дайындалу керек. Жалпы мен боянып алдым. Қазір тұрып кетірете өзіме контентті таңдап тез түсіруге жатырмын. Вообще уақытым жоқ. Еще 15 минут барын киноге давайте кеттім. Жалпы азық тұрмын да, мен ютубқа видео түсіріп шықтым. Мен короче олдасын кісі шықты. Ақсумканы және шен саталым, қамбада аламын деп. Сосын осында бір шықты. Қобалжып тұрмын, жаттық сағат қалдым кеттім, давайте. Ал достар, мен шығып бара жатырмын. Короче, штатив алмақшымын. Видео түсіремін ба, түсірмеймін ба, көрсетіп білмеймін. ютубқа енді кішкене болсын бөлшектерін түсіруім керек қой сіздерге. Осындай уақыт киіп алдым, қатты қобалжып тұрмын. Ең бірінші процесс ретінде осы жерден түсірмекшіміз дүкеннен. Қазір кіріп көретін боламыз. Бәрі жасқа қобалжып жатырмын. Сол қазір дүкенге барып, стилизация жасап, контент түсіріп, интервью алып көретін боламыз. Жалпы осы дүкенге келдім. Жалпы қазір осындай аксессуарларды дайындап қойдым. Бүгінгі образысына. Қазір енді киіп көріп жатты журналист кісі. Жүндер киіп, қазір толық образдарды көретін боламыз. Мен түсіндім бар ғой, өмір бір киімнің арасында жүрсем, менің жаным спокойно болады, өзімнің армияным сезіндім. Тез сол қосқап шықтым, ол жерде дүкенде енді өте қатты киім көп те айта алмаймын, бірақ бірнеше киіммен, бірнеше жақсы бір өріс құра алдым. Соңында неше түрлі көйлектер. Көбесі әдемі көйлектер. Сол короче, адым өтпәді, тағы да сасылақтап жатыр, айтарын білмеймін. Честно, қатты қобалжып келдім басында, әрбір сөзіме жаңылысып, шадасып, не айтамын, не болады деп. Аны қазақша аттан білмей қалдым ғой, лен, хлоп, анау деген нәрселердің бәрін. Сосын белдікті белдемше дей бердім, соның сөздерін жаңылысқан кездерім болды. Енді қобалжытсаң, енді сөздердің ішінде жаңылысады екенсің, бірақ та шүкір, қазір бәрі жақсы. Бірінші рет осындай нәрсе болып тұр өмірімде. Бірінші рет камераның алдында сөйлеп тұрмын, сондықтан да бір өте күшті опыт болды. Қызық, енді бұйырса, ертең теледидардан көретін боламыз. Өзімде асықпын өзімді көреміз. Знаете, мен ойлап жатқан ойымды, қай жерде көп нәрсе айтуым керек болды, көп идея болды, көп өзім білетін бір білімдерім болды іште. Бірақ та оның бәрін айтып үлгермедім. Айтып үлгермегенде, ана жерде сасқалақтағаннан кішкене ойын жинақтай алмай қаласың. Айтып келген әсердің бәрін енді қазір есіме түсіп келе жатыр, жолда келе жатыр. Ай, наверное, маған
сочетаниесін мағынасын түсінбеппін, неге бұны бүйтіп таңдадым, оны түсіндірмеппін деп ойлап жатырмын. Бұл деген енді көп нәрсе. Енді бұйырса қасып көреміз. Қалай шығатын не болса да, я думаю, это лучшая нәрсесі болды. Болу керек нәрсесі болды. Бұл болу керектің ең лучший нәрсесі. Сондықтан да шүкір деймін. Просто жүрем ситуацияны. Өзі болады ары қарай деп. Енді сенемін. Маған осознание енді келіп жатыр. Мен уже қайтып бара жатырмын. Дальше жұмыстан істеймін. Маған осознание келіп жатыр, что мен ертең телевизорда мені көрсет таңғы 9-да Алматы арнасынан бұйырса ютубқа астына ссылкасын қалдырып кетемін. Сол видео шыққаннан кейін ютуб арнасына бәрін көрсететін боламын. Жақсы қалай жүрдім, потому что осознание маған енді керек. Шыны керек, осознание маған енді жетіп жатыр. Ертең теледидарда мен шығамын. Ертең анашым, әкешім теледидарды қосыңыздар деп айтатын боламын бұйырса. Сол нәрсеге в шоке отырмын, менің отбасым көреді мені деп. Өз-өзіме мақтанып жатырмын. Негізі бір үлкен бірдеңе болды айтпаймын, бірақ та менің арманым орындалды. Менің өзім сәл қойған нәрсем маған өзі келіп жатыр. Мен оған айқайламай-ақ, мені таңданды деп айтпай-ақ, өмір өзі маған әкеліп жатыр да. Соған шүкіршілік етемін. Анам всегда айтатын, қиялда анасың деп, қиялда, арманда деп. Сен қиялдасаң, сен армандасаң, ол алдына өзі келеді деп. Сол нәрсенің Алхамдулилля, шүкір. Нәрсеге куә болып жатырмын. Енді бұйырса, тоже бірге ютубаны бәріміз бірге көретін боламыз. Ютубқа ссылкасын белгілеп кетемін. Міндетті түрде көріп, назым деп жазып кетіңдер, мені мақтап кетіңдер бүйтіп ше. Сенемін сендерге. Сол, так что кеттік. Тренировкаға барам ба деп шығып айтқам ғой осында өпіріспен. Үйге қайтып бара жатырмын, потому что безумно қатты шаршадым бүгінгі күнде. Өте шаршап қалдым, энергия бірім жетпей қалды. Бірінші съемка, потом жұмыс, мен қайтып бара жатқан кез кешкенше спортқа барайын деп шығып айтқам ғой. Энергиям жетпейді, еще сағат уже 9:00 9:05 тренировкаға барамын, дұрыс емес-ау деп қайтып бара жатырмын. Жалпы үйге келдім. Енді осылай йогурт пен банан жасап тамақ жеп отырмын. Все, өте қатты шаршадым, осыдан кейін ұйықтаймын. Сосын ертең күн менде экзамен де күтіп тұр. Экзамен тапсырамын, потом арғай бір жерге барамын, потом арғай жұмысқа барамын. Короче, солай айналады. Қайырлы таң. Мен уже сағат 8 болды. Экзаменге барып жатырмын. Экзамен сағат 9-да басталады. Бірақ та ең не болып тұрған нәрсем, Алматының пробкасының тикетімен таңмен болатын. Сөйтіп болып жатырмын. Қатты болып жүрміз, честно. Сонда пробка болып жатыр аяқта. Қазанға несін жетсем деп отырмын. Мен какой-то странный жолдан келе жатырмын. Таңғы 9 прямой эфирді көрді да, менің таңғы болды. Мен әлі өзім көрген жоқпын, экзаменге барып жатырмын. Қалып бара жатырмын, короче. Қайда іздеп бара жатырмын. Көз. Әлі көрген жоқпын видеомды. Енді осындай әдемі бетпен келе жатырмын. Бәрі жақсылыққа. Жақсы болсын. Честно говоря, қобыл жетпәсен өмірімде көп ше. Өмір сүріп жүрмін деп қойдым. Не болса да қуаныштымын бәріне. Мүлде білмей тұрғаным. Осының ішінде экзамен тапсырамын ау деймін. Вот. Қазір торговый центрға келдім. Жай үшін аралап шығайын деп. Жалпы осылай кепсе алып алдым. Енді ана жаққа отырмақшы. Таң атпадыңдар қайда келіп десем де мысалға мен түсіндім, мен сабақтан кейін келіп отырмын. Сол жаққа барып отыра тұрайын деп. Көңілім қатты жоқ. Сосын кепсе мен настроение көштім енді басқаға жоқ. Шашымды күшті бір есімде жатырмын. Кішкентай кезімнен қоя қалдым нәрсені. Қазір біраз енді көресіңдер. Короче, келдім. Қазір үшін бірге көреміз.
Короче, макияжым ставим. Outfit of the day. Короче, ничего не хватит. әрбір қызға оны жанасы кететін жазын ыстық күндеріне арналған түрлі образдар құратын боламыз. Үш образ құрайын деп жатырмыз. Мысалға, демалысқа арналған қалалық образ жүргізер, әрбір қызға әсем ететін элеганттық образдарды құратын боламыз. Түнгі сағат 2. Маған таңғы асасына мен келіп отыр. Короче, мені теледидарға шығарды уже. Біздің үйде тұрып жатқан жерде теледидар жоқ қой. Сосын Астанадағы сіңіліме звондап, таңертең тұрғызып алып, теледидарға қара, мені видеоға түсіріп ал, иә деп. Сол маған видеоны жіберді. Сосын отбасыма жіберіп жатқанымға айтып. И бәрі қуанып отыр да. Ну, андай қатты үлкен бір аналық емес енді, бірақ өмірімде болып жатқан мен үшін қуанышты жағдайда. Сол қуаныштарын айтып, қуанып жатыр да менімен бірге. Соң келе кеттім. Болар Астанада, жақындарымның бәрі, достарымның бәрі. Мен Алматыдамын өзім. Сол нәрсені көріп, короче, неудобно поза қойдым. Түнгі сағат 2 видео жазып отырмын, ұйықтай алмай отырмын бүгінгі жағдайлардан. Өйткені бүгін алғашқы шықты ғой видео. Сол көріп, көзім жетіп, назым қабылдас, телевизор қуанды астынан. Соң көңілім баса кетті. Мен тұрып YouTube жүргізіп жатқаныма шок едім, кстати. Тұрып YouTube жүргізіп жатқанға кетті. Сағын қалыппын. Ішіндегі сезімдерін осы YouTubeға всегда айтатын кішкене кезімде. Кім менің баяғыдан бері қарайтын оқырмандарым бар ма екенмін да. Сол, короче, сосын бәрі сезімдерін айтып отыр, соған жылағым келіп тұр. Әрең тұрып көздерімді ұстап, короче. Бүкіл просто қуаныштымын, шүкір. Пока.